Су тасқынынан қатты зардап шеккен Қостанай облысында келер жылы табиғи апат тағы да қайталануы мүмкін. Мамандар қызыл суды қарсы алуға қамдана бастады. Өткені биыл жауын-шашын көп түсіп, ылғал мөлшері артты. Өзен көлдерде тартылған жоқ. Өңірдегі су қоймалары 87%-ға толы. Соларды босату шаралары қолға алынған. Қазақ ұлы жылы су мол болады деп атам заманнан болжап кеткен. Алайда дәл мұндай молшылық Тобыл-Торғай жерінде соңғы 80 жылда қайталанбаған дейді көне көз қариялар. Тартылған өзен көлдер арнасынан тасып, тіпті бір-біріне қосылып кетті. Нөсерлетіп жауған жаңбыр жер бетінде көлкіп жатыр. Биылғы жаз қоңыр салқын болғандықтан әдетте буланатын айдындағы суда сол қалпы. Ресей Федерациясының аумағында да климаттық өзгерістерге байланысты, мысалы, ол жақтан да су келеді деген болжамдар бар. Сондықтан да біз жаңа айтып отқанымыз, биыл келер жылғы 25 жылғы тасқын су биылғы жылдың тасқын суының сценарий бойынша өтеді. Бүгінде аймақтағы ең басты су қоймалары саналатын 1970 жылдары салынған Жоғары Тобыл мен Қаратомарда 1 миллиард 400 миллион текше метр су бар. 87%-ға толы. Елді мекендерді топан су басып қалмасы үшін су көлемін 50%-ға дейін азайту қажет. 16 сентябрьден бастап 40-тан бастаймыз. 40-қа дейін сосын 70-ке дейін апаруымыз мүмкін. 70-ке дейін. Осы марттан бастап Йонгстерін тағдап босатамыз. Биылғы су тасқыны кезінде облыста 1283 үйге су кіріп, 468 баспана жөндеуге жарамсыз болып қалды. Келер жылғы көктемде тағы да осындай су тасқыны қайталану мүмкін. Нақты ақпаратты Қазгидромет 1 ақпанда береді. Су тасқыны болжауға сондай су тасқыны кезіндегі іс-қимылдарды үйлестіруге байланысты өзекті мәселелерді талқылау мақсатында ағымдағы жылдың 29 тамызында жұмыс тобы құрылды. Тобыл қаласының шетіне су келгенде халық жиналып бөгетті құм салынған қаптармен бекіткен еді. Жергілікті билік соған күрделі жөндеу жүргізіп жатыр. Қарасу ауданының халқы да келер көктемді үрейленіп күтіп отыр. Тасқын судың екпіні күшті болса, аудан орталығын су басу қаупі жоғары. Қарасу кентін Қостанайға жалғайтын жолдың 6 шақырымы әлі суда тұр. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жолқышев, Атамекен Бизнес, Қостанайдан.